мынандай схемаға шықтым й қазір ше суретті керемін монтажда кесіп тастаймыз бірақ о ешкім кеспейді и ейі схема сондай болу керек негізі түсіндік оны мынау да кеспейді қой кеттік бастаймыз иа қайда мына маонда мынағ үйренй ал ассалаумағалейкум құрметті ттмның көрермендері мінекей біздің кезекті шығарылымымыз біз енді бұл жолы да бір қуаныш мырзаның америкадан кейінгі бір жақсы көңіл күймен отырмыз қуаныш мырзаның қалжыңдары жалпы ттв да негізі былай қалжың әдемі ғой негізі сыртында ойже десең сыртында қуаныш мырзаның приколдары енді сольный концерт болады қалай барып қайдысыз қуаныш мырза жақсы ба кепкаңызды берейік ма әке беріңіз вто жаңағы магазинде таппадым басқа <байдыс>, магазинге келдім в общем сізге жақсы кепка алу үшін бәрін істеп жатырмын андап алдым әдемісін ең әдемі сапалы <қасы> жиырма <қасы> сегіз доллар <қасы> стэнфорд университетінің әлемдегі ең үздік университеттердің қатарына кіретін өзіңіз осынай киіп жүрдіңіз ғой аны мырз иә yeah. өзіңіз киіп жүргенді қазір оқырмандарға берейін деп жатырсыз ба оригинал so, ғоймынау стенфордмына жиырма сегіз евро тұрады доллар тұрады егер сіздер алып кетпсеңіздер жақсы болар өзіміз еді өзіміз <laughs> киетін yeah. едік so, елу төртінші шығарылымда ә, комментарий жазған адамдарды таңдап төменге қойып қойдық өзіңіздің атыңызды көрген болсаңыз хабарласасыз ә, сізге біздің сыйлығымыз дайын өзіңіз доставкаңызды төлеп аласыз да алып кетесіз примерно көрсетіңізші қалай болады ән саған ынау шомбай деген сол неге шомбай деп оқып тұрмын мен оныстнфрд ба қалай жарасам стенфорд әдемі бірақ басы дәу адам болған дұрыс потому что ыыы бас ду ғой м нағыз осындай басы дәулерге абасы дәулерге миы көптерге арналған қазақ қазақтардың басы дәу ғой негізі кепкаларын і көп адам кеп кие алмайтын себебі біз кепкісі сәйкес келмейді ғой жақсы кепкі таңдай алмайсың иә қайтаңыз мен бөлдім әдемі екен біреуін қалдырып кетіңдер иә достар жеңімпаздарды төменде комментарийға жазып кетеміз иә солар жеңімпаз болады ал қуаныш мырза красавчик айтқан сөзіңізде тұрыпатыр иә рахмет оқырмандарды ойлап америкада жүріп бүгінгі тақырыпты менің енді ойым енді қазір білесіздер жаз кезі қазір біздің эфиріміз қазір жастар мамандық іздеп жүрген кез ең үлкен проблемалардың бірі қоғамдағы бүгін соны кішігірім бастап көрейік ары қарай тақырып қалай бербейтінін көреміз несі бойынша жалпы өздеріңіз бір танысып алайықшы бір бірімізбен қандай мамандықта оқығансыздар қазіргі мен сәйкес пе сәйкес емес пе деген сияқты енді ана көбсне бар ғой пайғамбар күйеу баласын сыйлады дегендейкйт өзім соған қарап тұрөзі үйреніп алдымі сізге берсем ана күйеу балаңызға беретіні азаке азамат мырза мен қызық болған, мен мен физика олимпиадчикпін негізі олимпиада физикпін мен физик, математика физикпін түріме қарап атырсың ейшы иә түрім түрім басқаша мен білмейді екенсің сосын ыыы он бірінші сыныпқа дейін мен физикамен айналысқамын кәдім менде өмір бойы бүкіл сабағым бес еді тек қана қазақ тілі әдебиеті төрт еді өмір бойы мхм бірақ мен қазақ тіл әдебиетінен мұғалім болдым соның бакалаврын оқыдым соның магистратурасын оқыдым қызылға бітірдім не филология ғой сіздікі иә филология физика физикаға ұқсайды ғой с филология физика дегениқғқ не істей береміз бе тсүре береміз бе или қалай қарақболып күнім жоқ десеңізші сөйтіп ыыы соның магиструаынын бакалаврнын оқыдым тоғыз жыл қазақ тіл әдебиетінен мұғалім болдым сіз анау керіснше екен иә көбінше мүмкінші, анау мықты жағыңды дамытып неңді дейді дейдіғой анау аңа физиалық несінен а сіздікі анау минус жағыңызды күйтіп жіберген екениәқатты күшейді ма білмеймін бірақ бірақ халық риза болды деп па анау бүкіл жиындарға барасың өзі 95 бес пайыз ханымдар болады өзі төрт бес еркек болады қатты құрметтейді ол кісілерді именно филологияда именно қазақ тілі әдебиетіне қай университетте оқыдыңыз сулйман демираи университетін и магистатура и бакалавр сол жерде филолог болып е магистратура бітіргенсіз филолог мамандсызнесі бойынша ә иә фило қазір қазір коучпін коучсізхалық бәрінің тілімен жұмыс істеп жатырсыз бірақ сол иә ұстаз просто аудиторияны ауыстырды деп керемет күшті екен қызық екен бұны не істедік қошы мыра сіз таймыраыңдә тәке досыңызды тыңдайық мен мәкен екеуміз бірге оқығанбыз саясаттану бірақ 11 бірінші класс бітіргенше дейін саясаттану деген мамандық бар екенін білмегеммен өз басым мен журналистикаға түсемін деп ойладым мектепте де соған дайындалдым қосымша шығармасы бар еді оны шығармасын жазып бірақ уже тапсыратын кезде астанадағы ағам сен юрист болуың керексің прокурор болуың керексің бүйтеміз сүйтеміз деді да юрфакқа түсіреді юрфаққа бір балл жетпей қалады да сөйтіп алланың қалауымен политологияға түсіп мәкен екеуміз бірге казгуда оқыдық казгудагы политология деген ол қиын факультеттердің бірі саясаттану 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 иә фп дейтін еді бізде ол кезде философия философия және саясаттану факультеті не деген бар ғойрегионовидение деген бар ғой тағы қиын ә бар иә ол да мықты болды бізде қиын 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 түсу қиын еді ғой высковидение соның ішінде регионовидение деген де мамндық а мамандық еді ғой қиын түсу болатын біздің коледжгітер жаман армандайтын соны түсуі сондай болды со сосын сізде бакалавр бакалавр ә, саясаттану магистратура агудан халықаралық қатынас бірақ ә, дипломмды алмай кеттім десең иә жатарсо бір бару керек еді кімнің коллегасымын десеңізші тоқаевтың иә иә сондай сондай әркелгеіз деп қойсрекел тоқаев тоқаевтың несі жоқ мен арман болды кейін жұмыс істеймін депші сосын астанаға барып жұмыс істегеннен кейін түсіндім мемлекеттік қызмет менікі емеск қалды сонымен қалды ма диплом қазір кімсіз қазір әп, продюсермімн продюсерсіз иә солай айтасыз өзіңіз да күшті қуаныш мырза өзіңіз көбісі біле бермейді енді арасында мен де білмейді екенмін дегенді қойңызшы мен жаңағы азакең айтқандай олимпиадада менде физикадан қатысқам өзім физика математикадан кейін колледжге түстім негізі бізде средний специализация дейді орта кәсіби білім ол менеджмент колледжде оқыдым кейін сол жерде әйтеуір арман қуалап почему то математика пәнінің мұғалімі боламын деген бір идея келді да түркияға математика пәнінің мұғаліміне түстім грантқа түстім ыыы түркияның премьер министрінің гранты деген болады ыыы соған түстім көп адамдар тарасына тапсырып кейін барғаннан кейін мен түсіндім что оказывается сәл эмоциямен қабылданған шешім екен бір жылдан кейін ба жарты жылдан кейін түсіндім мен вот болмайды екен деп сонда да бір төрт жыл жүрдім енді көрейін мет көрейін деп түзіліп қалған шығар деп сонын түзілмеді мен оқуым бес жылдық оқу еді төртінші жылы тастадым да келдім қазақстанға болмады төртінші курста төртінші курста мен енді өлтіремін ондайды мен ауылда елдің бәрі музыкальный школаға барған кезде бәрі домбыра үйреніп жатса домбыра соған барады ғой мен жалғыз баянға баратын баянда мира деген апаым болатын бір ақ қана мен ғана болды басқа адам жоқ Есі мен ауылда баянға бармайды ғой енді сол сияқты мына жақта төрт жыл со бес жыл оқу төрт жыл оқып тастап кеткенмін мына жақта да жыл оқыдым сосын барып тастап ауыстым бұл жерде солай сабақтарды ауыстырып кейін сол өзімнің экономикамды бітірдім да менде бакалавриат экономика мхм орта кәсіби менеджмент бакалавриат экономика қазір енді абитуриентер тапсырып жатса мен биылдыққа магистратура тапсырып жатырмын вот кеше пробный өттім досы комплексный экзамен қиын екен мынау ғой емтихандары психология бойынша құдай қаласа магистратураға түсіп докторантура жасасам ба деп отырмын енді қай университет қазір енді ойымда бар ойымда туран деп ойлап жатырмын өйткені группаластарыңыз деген ғой психологиядан өзі аз жерде бар каспий университеті бар тұран бар сосын казгу бар ғой енді алматыда болғаны қалаймын енді соны көреміз қайсысы екенін әзірге тұран деп отырмын ұнады маған лабораториясы бар несі бар екен бірақ түсу керек ол үшін кеше тапсырдым пробный пробныйдан жүз елуден жүз он тоғыз алдым жоқ жосы ғой жоқ робный ғой енді а ол саналмайды ә жоқ оы ақша төлеп саып аласың кәдімідей мың алпыс теңге ұнады маған қаір тесироване қалай істейтін енді и тапсыру керек оныншы ма емтихан болады екен магистратура сөйтіп істесем ба жалпы осы салада жүрсем ба деп жатырмын психология ретінде енді өзім кейін бірақ мәскеуде ііі институт клинической психология психотерапия деген өте мықты институт бар сол жерде ііі жаңағы переквалификация дейді сол жерде клинический психолог деген диплом бар қазір мамандығым кім десе психолог деген маған ұнайды ұнайды бірақ қазіргі істеп жүрген жұмысымыз ы бұл нейротрекинг саласында нейротрекинг деген ол коучинг пен кпт дейдікогнитивно пведен терапия соның ортасында жасалған бір үлкен мамандық жаңа бір сол бір салада леп жасап жатырмыз оның мақсаты ынау ағылшынша экекюшн қазақша а болады басқа бір ма экекшн жасау иә жасау біә иә шығару бір нәрсе жасау иә то естьөйткен дисциплинаның ең несі бұл жасау ғой қолдану оы нейротренингтің мақсаты сол бір адам білген нәрсесін жүзеге асырып жасау қазір сол енді мамандығын кім десе і ә, бәлкіде ә, психолог деймін оның ішінде әрине нейротрекинг специализация деп айтамын мен күшті мәөз өзін өзі өзімді айтып тастайын енді деп па мен ыыы біріншісі саясаттану негізі мен басынан бастап халықаралық қатынасқа түскім келген негізі тоқаевтың несі болғым келген өзім оқып оқып тоқаев сол кезде жақсы көресіз тоқаев баяғыдан соны екеуміз ап лғанкез иә адасып жоқтан болып қалғанбыз ғой содан кейін неге түс алмай қалдым бірақ өте қымбат болып кетті ол грант жаңағыдай балым жетпей қалды одан кейінгісі түсейін десем қымбат болды ол кездегі үш жүз мың теңге еді бірақ ойбай ақша еді ғой ө үш жүз мың теңге деген сол кездегі сөйтіп қарасам кімнің тасмағымбеттің суреті тұр екен да неге документ тапсыратын жерге барсам казгде қарайын че о тасмағамбеов нді өзі хит болып жатырсөйтіпкака разина саясат па саясат анау да саясат мына са саясаттанушы иә біздкі дәл сондай деп қояды бірақ ішкі саясатпен айналысады біздікілер деп ана рекламасы өтіп кетті да сөйтіп саясаттану мамандығына тапсырып ыыы ә, біраз уақыттан кейін уже түсіндім ары қарай мен болашақта бір бизнес жағына қарай кеткім келеді деп бір үшінші курста ма ана қолма кімнің ә, кітап кімнің кітабы түседі карьера ө, не Джек деген жоқ джеко олстікі емес кімдікі мустангты басқарған анау не фильм болды ғой не дейді феррари жайлы не істеткізіп лия коканікі ә, лия коканың ә, Ли кітабы түседі и менеджер деген директордың анау өмір несін полный карьерасын айтады содан кейін мен менеджментке түсемін деймін да нархозды бітірдім екі жылдық магистратурасын бірақ сол уақытта екі жылда бірінші мамандық бойынша акиматта да істеп көрдім нұр отанда істеп көрдім Үху. мен емес екенін түсініп содан кейін менеджмент бойынша уже мына бизнес саласына қарай кеттік қой сол уақыттан берімына қазір қарап отырсақ ешкім өз мамандығы бойынша жұмыс істемей тұр ғой сонда получается сіз енді очевидно ыыы саясатта жоқсыз иә сіздер очевидно жоқсыздар енді менеджмент деген окей ол мамандыққа салылмайды ғой ол не ғой мебкалав жоқ мен ғана келдін ғой андықпен өмір істеп жүрген десең ғой жоқ мысалы енді сол маған қызық болып тұр да бағанадан бері вроде енді бәріміз өмірде ең алғашқы қадамдарымыз енді мойындау керек дұрыс емес бағытта кеттік басында өйткені біреудің сөзіне қарадық эмоция болды ол жерде мысалы да мамандық таңдауда бірақ өмірде әрқайсымыз өзіміз іздедік қой мысалы әркімге біраз жыл кетті да сізің мысалы осы өзіңіз психологияға келу үшін да ойлаңызшы сол уақыттан бастап түркиядан бастап осы уақытқа дейін негізі өзіңіз өте көп іздедіңіз ғой он жыл ғой иә иә өмірде қарасаңыз әрқайсымыз өзіміз іздейміз мен де іздейміз бірақ біреулер тоқтап қалады сол жерде и ә. біреулер тоқтамайды ә. маған осы жері қызық та адамдардың ға. себебі қарасаң енді ұнамаса да жұмысы істеп жүре береді мамандықты жаңағыдай кезіндегі жаңағы түсінеді өзінікі емес екенін бірақ соны істей береді, менің бірге вот не ерекшелендіреді сіздерді соны өзгеріп соңына шейін баруға ға психологтар коучтар продюсерлер отырмыз осында осынды разбирать ойландық па бүгінгі несі бойынша как раз өзіңді тану деген неге келіп жатыр қалай келдік деген сияқтышымкентский ой ауысданалып келді ғой мамякпен тастадық ғой бар ғой иә негізі еврейлер қателеспесем отыз жасқа дейін балаға өз өзін іздеуге мұрша береді екен отыз жасқа дейін отыз жасқа дейін тіпті ыы отыз жасқа дейін ақша таппаса да ешкім ештеңе демейді екен және де бір қорлар бар да он ы сколаршип дейді ғой стипендия береді адам өзін іздеп жатқанына іздеп жатқан де шен өзі жатып ойнап жатқаны емес әрбір салада көргеніне енді біздің мәдениетте демей ақ біздің қазіргі қазіргі қалыптасқан қоғамда ыыы бір істі барып ыыы басынан бастап аяғына дейін жеткізу деген бір идея культ болып кеткен ортадан қайтып кеткен адамды біз бір әлсіздеу бір өзінің ер жігері төмен дисциплинасы нашар адам сияқты қабылдаймыз да ыыы ал бірақ басынан бастап баяғына жеткен адамды біз бір күшті адам сияқты қабылдаймыз қоғамда соның кесірінен ә, бәлкі де ә, бізде бір өзінің бастап қойған қате нәрсені бастап қойған болса да соңынаін жеткізу деген бір культ бар да кеше ғана менде бір развор болды да бір әйел кісі немен өзі контрактикпен айналысқан қаржы бойынша және де ыыі өзі жалаыз екі миллион ба табады екен екі миллион табады алты клиенті бар екен ә, ыыы хорошо енді не істеп жатырсың осындай енді масштабқа шыққым келеді супер керемет енді қандай әрекеттер жасап жатрсың сол команда алып жатырмын дейді ейді адам алып жтырмын дейді алты жүз елу мың теңге айлық төлейді екен қосымшар керемет а не үшін олай істедім жоқ просто көрдім үлгермей жатрмын деді қанша клиентің бар алты клиентім бар қанша сағат жұмсайсың аптасына басында басында үш сағаттан кейін сағат. бір сағатқа түседі үш ай бойы жұмыс істейміз дейді да орташа ну давай он сегіз сағат алайық нен үш сағаты алайық алты кеден он сегіз сағат бір аптада қырық сағат жұмыс істейтін уақыт бар значит нде жартысынан көп әлі бос уақыт бар ғой үлгермей жатырмын деген қалай кетті үлгермей жатырмын деді да үлгермей жатмын қалай кетті енді сол енді просто мен бір кісіден бір оқу бастап қойып едім наставнищество сияқты бір оқу алып қойып едім не бойынша а былай әңгіме оай болған жоқ не болды сосын айттым қарасақ в общем ода проблема команда үлгермей жатқан емес проблема ода тайм менеджмент очевидно проблема ода сату бойынша проблема бар то есть негізі клиенттен проблема үлгеріп жатқан жоқ ол клиентке әлі жасайалмай оның диагностикасы нашар болып жатыр сату бойынша скриптар нашар айтамын да сенің проблемаң үлгермей жақан емес ой сен проблемаң клиентің азығы аша таққы кеді деді д ртөрт бес миллион төрт төт миллион тапы елед давай иллон да трт иллион енді қазір алы клиент он клиент болса да үлгріп терсің ғой сен даже деймін а уақытта проблема жоқ та жмы ітп жүреі на наемный сотрудник болғн ол неде проблема жоқ финансты енді біледі ғой хорошо сен осы нені ісесейші деймін да <год> жаңағы диагностиканы ретте соны зертте сен қазір керегі жоқ команда деген сол тіп бастап қойып едім оқ до конца <год> давайть ете салайын дейді да бастап қойғанмын сол үшін команда ала салайын не қылайын дейді да бастап қойдым ғой дейді айтамын да қара деймын сен бір жігітпен таныстың жігітпен ыыы сөйлесіп жатысың қарайсың бір әдемі ухаживать еткені жақсы саған бір шығын подарки берді саған бір күшті не қылды свиданиеға б бардыңдар вот загсқа документ беріп қойдыңдар үйленейін деп жатрсыңдар бірақ жолжан ке түсіндің оказывается ол сен наркомандау екенін бірақ андай нароман емес сондай бір жаңағыдай бір білінбейтін дейді ғой жүкке жоқ кетеді кішкене бір ііі жүргіштігі бар екен тағы да кішкенем бір аурулары бар екен сездің о ол адам саған емес сенің адамңа емес не істейсің деймін ғой мен скоре енбейін д неге үйленбейсің өйткені тже ок докун еріп қодм бастап қойды е йтып қойды н п д онца с дейм ен о е емес қойд д со сияқты ой дейм да мына сен түсіп тұрсың ғой проблма сенің оай емес екен сн заднй беріп қайтай деймі да соымен енді білмеймін кетті қалай қалай болатыны да белгісіз әлі бірақ айтайын деген нәрсе мынау да бізде осы бір бастап қойған тірлігін аяғына жеткізу деген бір кургк бар ол бастап қойған нәрсесі қате болса да түрікше жақсы сөз бар да зарары қай жерден і ненің ы шығынның қай жерінен убыток дейді ғой иә ыыы сол қай жеріне қайтсаң ол прибыль деп мәкең білді кеше ғана сөйлестік қой таныстарымыз бар ана бизнес жүрмейді да түсіндің ба ол он екі миллион теңге шығын жасаған ол жүрмейді ол енді көрініп тұр концепт олай емес целевой аудиториял емес өнім ол емес таңдаған жері ол в общем маркетингте четыре пи болса етыре төртеуі де жоқ та ол енді ол жүрмейді ол ол сол кезде келгенде мен осы төрт ай бұрын ба қоя ғой дегемн жоқ до конца барамын деді көрейік н деп ше болмайды қазір қателеспесем бір отыз миллионға ма қырық миллион ға қайттан он екі миллионнан қайта салатын еді ғой сондықтан бірақ еврейлердің бір мықты жағы адам осы өзін зерттеп көріп а мынау менікі емес екен деп айтуында артқа қарай келіп задний бергенінен өте нормально қарайды қарайды да сондықтан да менің ойымша мен түсінген нәрсем менде өзі өзім үйде енді үлкен немерелердің үлкені болғаннан кейін баланың үлкені болғаннан кейін мен бір енді маан бір еркіндік танылды да мен қай уақытта қайта берсем мамам мысалы үшін ешқашан ұрыспаған мағаншы бастап қойдың ғой не қылдым депші ал біздікілер бір бала мысалы үшін домбыраға барады тастап кетсе ұнамай қалды гимнастикаға барамын десе ә сен бастамайсың бастасың а аяғына апармайың да ана баны сындып тастайды ол бала өзн іздеп жатыр ғой енді содқтан бізді ойлаймын ме біздің қоғамдағы бір үлкен ыыы қазірг қалып кеткен өзі қатты қат, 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 бір қателестіретін нәрселердің бірі осы бастағансың до конца апару дегенді м буквально түсінеді да оны бір жақсы нәрсені соңына жеткізу деген бір ә ал бір керек емес нәрсені қайту деген бір басқа жағына қарай уже кетіп қалу иә енді бұны мақсаты барып yeah. жаңағыдй университетті тастап кет деп атқан жоқпын нивес оқп жатқам болаын өйткені өйкені ә, ы шынымен жеме жең келгенде диплом бұл бір керек элементарно екен бір тағы бр оқуға түскім келетін болса мысалы үшін ен маған диплом қатты қажет болған жоқ бірақ мен диплом керек екенін бліп жүрмі а мен қазір мәкегеге мен диплом болғада түс амайтынмын да ммөйткені олар да енді бір бір дипломды база қылып ала алады да сондықтан бір оқуды бастап қойған болсаңыз оны наверно бітірген жөн шығар бірақ оқу біздің қазақстан құдайға шүкір сол жағынан жеңілірек қой оқу оқып жүріп уақытта сен көп нәрсені өзің жаңа бір екінші бір қабілетті игеріп берсең болады деп ойламын мен ойлаймын үлкен нелердің бірі нәрсе бірі осы деп ойлаймын шынымен мысалы мынандай ғой мен өзім саясаттануды түсіндім да ол үшінші курсқа барған кезде ол менікі емес екен да өйткені ары қарай мен оны қатты тереңірек зерттегім келмеді ол уақытта жаңағы қолма кітап түседі мен уже түсіндім ары қарай мен болашақта бұнымен жасамаймын и бірақ соңына шейін жеткізу керек болды и любой нәрседе ә, сен бір плюс тапсаң болады та, мысал, сол оқуының өзінен ақ орта мысалы сол уақыттан бері араласатын одан кейін бізді мысалы саяаы бір жақсы сахнаға шығарып алып сөйлете беретін жаңағы қорғата беретін мысалы неге тоқаев ана шешімді қабылдады неге назарбаев мына шешімді қабылдады ал жабылады ана жақтан шы как будто ана сияқты ий сен ананы қорғайсың ана жерде дебаттың бір форматы сияқты сол жаңағы сөйлеуге үйретті қарасаң өмірде бір пайдасы тиетін жоғарғы оқу орнын жарайды сен бір керемет маманы қылмауы мүмкін бірақ қоғамға әдемі бейімдейді да бір жақсы енді келген балмұздақ бірінші курс пен төртінші курстаған қарап отырсаң киімі өзгерген жүрісі өзгерген сөйлеу өзгерген адамның анау қалаға бейімделіп кетуіне бір керемет орта саған құрып бере алады да университеттің сол үшін де да оқу керек деп ойлаймын маған да сізге де бәріңіз жазатын шығар оқуымды тастап кетсем қалай болады ұнаймы ұнамайды маған анау шешімді бізге лақтырғысы келеді да мен көбінсе айтамын жоқ бітір оқуды да бітіріп ал басқа нәрсені бірақ қосымша жасай бер дайындала бер ертеңі ә, оқудан кейін өмірге мысалы да осы жерде мысалы маған ыы сұрақ та осыған жету үшін мысалы қуаныш қуанышбр айтып жатырсыз ғой қазір сұраймын мен сізден азеке вот неше мамандық жұмыс істедіңіз сіз мысалы жаңа мұғалім болдыңыз кім мысалы осы коучқа дейін түсінуге дейін вот неше мамандық ауыстырдыңыз тренер болдым неше түрлі нәрсе болдым ше примерно во есептеп көрейікші мысалы мұғалім болдыңыз мұғалім болдым болдыңыз бір жерде бір частный жатақханада жұмыс істедім менеджер болып саттым бір уақыттары мен болмады сатып көрдім фитнес тренер болдым сок ят емес деген кітап жабады ғой ол иә иә за сонда бесеу сияқты бес неден кейін бар а сіз енді қалай түсіндіңіз что коуч сіздікі екеніне ұнады а бұл былай болды өзі сұрады мен бір кіс кәсіпкер кісімен кездесіп шай ішіп отымыз сіздің коучиіңіздіаын дейді менде жоқ коучинг деймін мен коуч емеспін деймін жоқ азеке нетейік мен сізге ақшаңызы төлеймін прото аптасына бір рет кездесіп тұрсақ болд содан кейін мен оқып алдым оны бірақ басында екі адам солай жазылды екі адам кетті десе йт кетті жоқ ол кісімен күшті араласқаиә сәлеміміз түзу бірақ ол өзі айтты несін кәсіби қалай дамығанын білмеймін бірақ сәлеміміз у өзі айтты сұрағыма жауап берсеңіз болды деді бұған қатысты андай бір нәрсе бар екен да бір ыіі стэнфорд университетінің зерттеуі бар екен сол жерде мынандай не шығарған шығарғанр сферд әкелдер сmr бар ма жетпіс алты пайыз адам америкада ғой енді бұл жетпіс алты пайыз адам бірінші таңдаған мамандығын басқасын таңдау керек еді деген ойда екен жетпіс алты пайыз адам ең бірінші мамандық соған қарағанда бұл нормально да енді қазіргі заманда менің ойымша андай адаптироваться етуді білу маңызды сияқты жаңағы студенттер менен де сұраған кезде ше мамандығым ұнамайды түсіндім мен емес мен бүйтіп сұраймын сабағың қалай деймін ғой сен қызылға кетіп баратып тастап кете алсаң бөлек әңгіме бірақ и так та сені отчислять етейін жатыр токк оқымағансың сол кезде тұрып менікі емес екен деп шығып кету ол бөлек әңгіме да? сені тастайтын қызғы алға тастап қойған сияқты ғой че то болмай жатыр депжауп қоы ол жабайын деп отыр ол сен бірінші шауып қоласың да кім бірінші жабады деген сияқты қазір сіз өз орнымындамын деп ойлайсыз ба өзіңіз қазір солай сияқты иә қазіргі сәтте прям толықтай өз орнында сияқтымын бәлкім өзгеруі де мүмкін ғой білмеймін бірнеше жылдан кейін бірақ әзірге солай анау ыыы ә, біздегі білім системасы кейбір адамдардың ә, мен түсінемін ә, университетте оқып жүріп мынау менікі емес деген идеясы қайдан келеді да өйткені бұл бала жын емес қой оқып жатқан бала бұл әлемді көріп жатыр инстаграмды көріп жотыр әлем басқа нәрсе екенін көріп отыр бірақ ә, не оқып жатқан оқуы оған сәйкес көріп тұр өйткені біздің қазіргі университетте білім беру жүйесі бұл негізі индустриалды экономикаға бағытталған біздің мысалы үшін совет үкіметінде бүкіл мемлекетті жұмысты мемлекет беретін еді ғой соған әлі бағытталып қалған әлі нарықтық экономикаға қатты ауыспаған және де андай бір креативный экономика деп жатырмыз осы адамның өзінің жеке ойлауына байланысты қатты адаптация өтті деп айта алмаймыз сондықтан бұрын элементарны айтайын ә. кеше мен емтихан тапсырдым бізде жалпы психология мен даму психологиясы деген сабақтар ана ескі әлі рубинштей теориясын әлі айтып жүр менс мен оқығанда мен әрдайым батыстың несін несін деректерін аламын да сөіңі ғалымдармен жұмыс істеймін мына жақта тек қана бар ғой сол да көресің да блин мынау саған точно кемейді шыға мынамен жұмыс істей алмайсың ол жақта ө физиологтар жұмыс істеп кеткене тура келмейді да кішкенеші бірақ маған октрантураға түсу үшінмаған маистатура бір қ нрсе үшін ерек доторатрға үсу үшін докторатура маған ызық доторантурада сні ол не бар еркіндік бар иә зертейсі о бірақ оған жету үшін мынау керек та мен сол үшін енді енді көнемін д мен түсініп тұрмын да мен ана оқуда мен маған ештеңе бермейді менің ойымдағыдай мен өзм проблематикам бар мен шешкім келетін мәселе бар да бірақ ыыі ересек адаммен бір жас жасөспірім немесе жас баланың бланың арасындағы айырмашылық не болды деп ойлйтын болсақ ересек адам бәлкі де ііі шындықты қабылдап қазір жасау керек нәрсені жасауға күш табады иә ал бірақ бүкіл әлем бүкіл өмір кеше бір бала келді тоже айта берсек бола ма екен анау ыы андай да өзі қарыз отыз үш миллион қарызы бар жұмыс істеп жатыр бірақ анандай команда қойып қойған адамдар қойыпқойғамн жұмыс ітеп жатыр бір нәрсе біраз дейді ана недеше бір несі бар фасфуды бар екен андай қойып қойғам не қылып қойып қоямын хорошо енді сен бірақ санаса финанссана ананы сана себе сана десем негізі бар ғой и маған ұнамайды дейд маған негі ана өзі жұмыс істеп еті мен өзі алматыға көшкім келеді дейді да айтамын көкем сенің артынан қарызың ағып жатыр сен қарыздан құтылсайң бірінші қарыздан құтылсай то есть іі андай бір инфантильный бір подход болады да сондықтан маған өзі бір өзімен өзі бірге жұмыс істеп ші психологияменөзім айналыса бастағанда мен түсінген нәрсемна шындықты қабылдауға шынменмен қазір м с магиструта скре сео маған ұнамайды скорее всего білімді маған көп жыл ер екі жылдық қой мені ғылым ощи пди шішкемі әке біз ондай жай емес десеңші диплом үшін емес де диплом үшін дипомүшін д бірақ оқу керек олады д енді сондқтан ыымыалы деймін е ен кешірім сұрейі балаы түсінемн де атыамын ғой жаңағшы ол бір не потому что әлемдер бөлек инстаграмда бөлек әңгіме болып отыр иә мұғалімдер сәл тура келмей жатыр әңгімесі и ода не болады да сондықтан да мен жаңағы осы осыны көрі ұтқан бауырыма айтқым келеді может атанасы жберем екен осы видеоны шығамын деп отқандар ол үш төрт жыл ештеңе өзгертпейді сен саған қазір бәрібір қандай бір университетке барсаң саған ұнайтын супер бір мамандық бұл скорее всего жоқ екіншісі болса да ол жердегі білім есіріп қалған қатты үміттенбе да сондықтан бары оқуымды қазір бітіріп ал өйткені дұрыс айтасыз әке университеттің негізгі менің ойымша жұмыстарының бірі қосатын үлестерінің бірі бұл білім емес білім былай қаласыңда ол орта ол орта орта ұнап жатыр ма все жүре бер зерттеуге мр қызықты енді мысалы магистратураны сіз почти отыз сегіздесіз ба қазір қырықта оқыатсызқртабі қырықта бұйыртса бітіресіз мысалы қырықта магистратураның дипломын алып деп бірденнен оқыған дұрыс па магистратураны или осылай келіп мысалы ол да әдемі ғой деймін да мысалышы yeah. сен түсіндің қай сала екеніңді өйткені мен магистратураны оқыды менеджменті жарайды оқыдым, мен оқыдым. өйткені мен ана бірінші бакалаврға көңілім толмаған кейін тез оқуға тура келді yeah. сондай оймен болды менде ананың қателігін жөндеу үшін деген сияқты ойда болды ғой несімен бірге бірақ қазір қарасам мен де бір дұрыстап бір жер оқып алғым келеді да ана шы сапалы өйткені мен де менеджментті оқыдық біз анау мәскін дегендерді оқыдық кезіндегі ше тейлорлар анау баяғы анау теориялармен бірге сондайлармен ше кітаптарды дәу ашып алып оқисың ғой несімен қазір мүлдем өзгеріп кетті брукерларды оқыдық сол кездегі қазір жаңағыдай уже бирюзовый организация дегендер шығып кеткен қазір мүлдем жаңа теориялар шығып кеткен мысалы да и ы қараймын да наоборот күшті ғой деймін да біраз уақыттан кейін тәжірибе жинап келіп өзің түсініп қай сала екенін ал ә, біздікілер әлі отыздан кейін отыз бестен кейін білім алу уже кеш деп ойлайды yeah. иә а мысалы қуаныш мырза мысалы сізге енді өз салаңызд түсіндіңіз психологияны соңғы жылдары білмін өткен жылы сіз кәдімгід бір жыл бойып психологияға қатты терең кірдіңіз да енді соған тоқтамастан тағы да ары қарай кетіп жатырсыз да енді ііі қараңыз бұл жерде мен өзім былай ойлаймын да өзім кеш еме қой деймін да ол адамның әрине әрине кеш емес ол қалай мен қазір құдай қаласа осы тепе кетсем қырық үш жасымда пежд бламын маған бұдан былай доктор шомбайдокторшбайы сөйтіп обращать етесіздкалла қаласа доор қуаныш құдай қаласа то есть қырық үш жаста пh деген ол әдемі ғой мысал үшін бізде шынымен де мынау бір нәрсені айтқым келеді да физикада өзі бір бәрі білетін формула бар қашықтықтың формуласы бар білесіздер жылдамдық көбейтілген уақыт ол қашықтықтың формуласы біз енді қашықтықты біәше деп алатын болсақ мысалы ақша үй деп алайық квартира деп алайық бұл жерде оның екі бір несі бар да екі бір бөлшегі бар біріншісі жылдамдық екіншісі уақыт біздікілер мынау уақытты ұмытып кетеді да жыламдыққа баса береді жылдамдық деген ақшаның саны мысалы үшін кеше бір бала келді маған қараңыз тоже разборда шы жиырма сегіз жаста ана жігіттің крузак екі жүз бар бір квартирасы бар әдемі ну там алпыс квадрат жетпіс квадрат қырық тұратын астанада тұрады екен екі однокомнатный квартирасы бар мынау бала дейді алты миллион алты миллион алты миллион тауып жүрген екен алты миллион тауып жүрген, сонымен мен көп табуым керек дейді да специалист жалды анау мынау айан төртжалыман түсіп қалған ғой жалдағанмамандар тура келмей қалған машина верв депші айтамын көкем жаста харшы сен қалай ойлайсы десе мына формула көрсеттім сенің қазір алты миллоның жиырма жаста қанша деймін ғойскорость мысалы үшін қанша километр ас кетіп баражатрсың енің ойымша жүз жиырма дейді да қалай жүз жирма сенікі екі жүз жиырма жасар балаға 6 миллион үйің бар нең бар ол екі жүз жиырма сен енді екі жүз жиырмамы тағыда екі жүз сексенге бара деймін да сен бес болып келе алты болып келе жатыр то машина йту алтып таға адам жүре алмайды ол бір ай он километр жүріп беретін шығар ана не бар ана қызыл аға қателеспесем бір минутта екі жүреді иодан кейн уже мотор кетіпқады болды ол әшейін бір обгон жасаға арналғн ғой ол бір ет шығады қайтан седі проблема жоқ уақытты ұмытып кетеді да анау әр нәрсеге анау пах етіп сала саламын деп анау айтамы сен одан қайа алты миллионмен бес жыл тапсаң қанша болады да уже ойла жетпіс екі миллион теңге бір почти бір миллиард теңге болады ғой осың ба ештеңке істеп қажеті жоқ просто әшейін уақыт күтесің да сондықтан да бұл формуланы да өте маңызды формуланың бірі деп ойлаймын да бізде көп балалар әйтеуір көп жігіттер жаңағы әр нәрсені е сұрады бірден тапқысы келеді и мен жаңағы неге байланысты шынымен менің өзім бр армандарымның бірі й профессор болғым келмейтіншғар бірақ пй д болғым келеді әдемі ғой мыс ана кімайрен голдан доктор ғоесі б әдемі ғой доктор жазып қойды доторәдемі ғой мысалы үшін бірақ оған уақыт керек те енді ол өтіп кетпейді енді н мынау шешілмейді ол ана бакалаврда бойыша істейсің докторантура тура келмейді ғой жаман қиын ғой диссертационый совет бір нәрсе деген сияқты терең зерттеу керек терең зерттеу керек те сондықтан да менің ойымша мен осы осысоңғы жаң америаға барп не түсініп деп отырсыз ғой иә мен түсінесім бар ғой иә вообще асығып қажеті жоқ қайға асығасың е мысалы үшін құрсын негізгі бәріміз нәтиже нәтиже дейміз да өмірде білмеймін басқада кімде қандай нәтиже болады белгісіз ғой иә бірақ бір нәрсе гарантированнй нәтиже бар ол өлім өмірдің нәтижесі железный берот не өлім біз нәтижеге асыққанда ең по факту өлім асығамыз да бар жатқан қай жаққа асығасың ай жассың ой қырық үш жаста прикинь қырық үш жақта доктор әдемі ғо ұнайды маған әрине қазір жазғым келіп тұр өзеріп кетсің ғой американецлос кәдімге ойлау не деген деңгей ғой ркер байқадыңыз а жай сөйлеп жатырмын байқап тұрмын соны оңай емес мәке жанынан тез сөйлеткім келіп тұр үйреніп қалғанбыз ғой ана бір н қын бізгее қиын бір жағынан ана бір скорость қоссын көп де сондықтан менің ойымша менің ойымша бұл әлемдегі ыі тенденция тура сондай негізі адамның психикасы бар ғой мәке ондай жылдамдыққа арналмаған негізі мынандай жылдамдыққа арналмаған бізде ана жылдам мынау өзі бір психиканың бір нормасы бар ғой біз слишком тезбіз да слишком тез жылдам болып жатыр и біз қортып біздің миымыздың қорытатын нәрсесі бар и қорыта алмай қалған да ол ше сондықтан да менің ойымша менің ойымша бұл дұрыс нәрсе деп ойлаймын қырық жас қырық бес жас әдемі жастардың бірі деп ойлймын да өзім сол жақандап келе жатқаннан кейін барп отношене құра берейін деп ба қырық жаспен бірақ көп айтқан кезде түсінбейді ану вторая молодость дейді ғой негізі үлкен нелер бала шағаы жоыспаған уже еркін не болады иә сондықтан да мен ойлаймын қырық үш жаста доктор болған теема ғой деп қай жаққа шығасың күшті екен әй бұдан келгеннен кейін барып тұр тұрасыздар доктор дегеу оңай емес қой тұрып тұр қаыш мұрадан кейін бәрімі доктор болатын сияқпыз өзі оқып алады да кейін бәрін оқана майың ұлы доктор ғой андай еще жоқ оқымаймыз ше қуанш мырза докторлықтарың жоқ па не деген сияқты бастайды ғой жоқ мен мен елу жастан кейін докторлық емес наоборот андай баня салып әдемі ші сондай нәрсемен айналысқым келеді Баняң докторы болсайшы сондай сол жағынан зерттеп өзім бүйтіп ойланамын да мысалы ен те қара осы не істемедің сен не істедің мен мен өзім мектеп жасында оқыған екі пәнім болды бірі математика жаңағ олимпиада деп ғой алматыда қандай олимпиада болса математикаған қатысқанмын екінші әдебиет болды басқа пәндерді оқымағамын вообще мектеп кезінде еңбек вобще болған жоқз па еңбекте еңбектен вообще үшке шыққан ғой мен ағайымен төбелесіп короче екеуміз қазақстанда еңбектен үшке шыққан бір ақ адам соны көкті қызылға бояп короче ондай история болған бірақ мен журналист боламын дедім жаң бірақ жаңа арманыма бір адамдар әсер етіп кейін болды бірақ сол сәл уақыттан кейін сол арманыма жеттім нткда жұмыс істедім бір жылдай астанаға барып пресс службада жұмыс істедім бағдат мусинмен ыыы әріптес дееңізші банкте істедім банкте істедім банкта істеп көрдім бірақ банкте істеуімнің енді себебі жұмыс жоқтықтан бір ешқай жерге орналаса алмағағандықтан халықенді мықты маман болғаннан кейін енді мықты маман жер жаттаймнхалық банктің пенсионный фондына кіргізіп сол жерде директор сегмента болдым да бірақ мына жерде нтк ға не ұсынғаннан кейін арман артынан қуып кеттім журналист болып нольден сондай нәрсе кейін кәсіппен айналыстық бірақ енді мемлекеттік қызметтен кейін ну қазіргі менің өзімнің кейін айналысып жүрген осы продюсерлік жұмыс өзіме қатты ұнайды иә кітап жазғандар қанша жыл болды солай жүргеніңізге болып қалды төрт жыл бар ғойады иә жоқ бір ең алғаш продюсерлік екі мың он сегізде басталды кң мамандығы жоқ кезде бол продюсер болмағен ғой ол кезде екі мың бастап сол кезд алты жылдай болыпты алғаш тренингім екі мың он алтыда жасаған таразда айтып беріп едім ғой бір адам келгенше бір адаммен тони робинсонға бір адам келген ғой рас бір адам келген тони робинсонға да бір адам келген робенс халықаралық дәрежедекір тастады ғой тони робинсон упражнение ісеткізеді кәдімгідей ұстазымым ғой менің ол білмейді бірақ енді өзі білмейді анау кеше криштиано роналдо голс сала алмай қалды соны мисияно пенальтио дейді кристиано ғой миссияно ал пенальти дейді сол сияқты сізде тайер робенсоен ондайым бар енді қазақстанда кішігірім мысалы мына маған мына нені қарап отырмын да араларымызда барлығымыз енді қоғамның бір қажеттілігінен кетіп жатырмыз да бір жұмыс жасап көрдік бәріміз қуаныш мырза ресторан ашты бизнес тренер болып көрді и сол уақытта өзінің жолында кездескен проблемаларды шешіп жүріп соның шешімін іздеп жүріп осындай мамандыққа келді яғни негізі мамандық деген қоғамға бір қажетті адам ғой негізі сондай бір проблеманы шешу керек қой дұрс сіз де мысалы өзіңіз іздендіңіз қайда бармадыңыз төбелесіпті көрдіңіз ананы да көрдіңіз мmге шығып кетуіңіз сәл қалды бірақ сөйтіп жүріп сіз қоғамның бір проблемасын анықтадыңыз да сол адамдар сізге келе бастады содан туындады ғой негізі иә yeah в идеале сол болу керек еді ғой басынан бастап деймін да енді бұрын запрос? запростан яғни ал біз көбінесе өзіміздің ойымызға сәйкес біреудің айтқанына қарай мамандықтарға кездесеміз да негізі осы емес па деймін да мен әр ә, саланың иә неде ыыы ә, америкада бір жыл бар дейді гар дейдіиә университет мектеп бітіреді ғой соны бір жыл ана балаға уақыт береді может екі жыл ол бала просто қаңғып жүреді қаңғып дегенне ол көреді да тест жасап жұмыс істеп көреді бір жылда няня болып көреді анаға барып көреді мынаны барып көреді да и бір жылдан кейін барып ол мамандық таңдайды гп деген бар оқуға түспейді иә сразу біз сияқты ол түспейді түспейді енді қара бәрі емес та сондай бар сондай практика бар қалаған мамандығын істеп көреді барып иә даже гарвардтарда білесіздер ыы маманықтысен екінш курстан кейін бар үшінші курсты таңдайсыңдар үшінші кр мамандықты бәрі бірдей оқ өйткені олар неге сенеді да бірақ әңгімені мынадан бастаған дұрыс шығар біз тұлға ретінде тұлға ретінде мысал үшін сіз тайыр нұғман ретінде мейірбек там өзінің жаңағы несімен бірге личностінен бөлек мербектің аты бар окей д бірақ бір адам ретінде азакең мен біз қалай істейміз біз бірақ қана нәрсемен қоғаммен контакт құра аламыз ол біздің әдемілік көзіміз емес әдемілік денеміз емес әдемілік не емес біліміміз емес мамандық арқылы сен мамандық болмасаңыз сен қызметің болмаса сен қоғамға керек емессің оны оны сен бағасен шақырсаң сондай да сен мысалы үшін мна жерд біз қаншадамен өірімізде араласамыз қанша адамен қарап көреміз бәрі негізін ә, туысқандық окей ол туысқандық ол қоғам емес туысқандар сенң бауырларың ол семья ол бір стая бөлек әңгіме бірақ сен қоғаммен сырттан мысалыүшін ен мен там оразбек мырза өзінің жұмысы болмаса маған қызық емес зачем онаы тұлғалы л мықты жігіт бірақ өткенде түрке футбол ұтқан кезде бір бала бар да вообще ойнй алмайды да оншы айтады да жақсы жігіт бірақ нашар футболист дейді да қіте проблема жоқ оның дейді анау ойнамайды анау дейді сол сияқты иә жақсы жігіт жақсы жігіттің деен ол профессия емес қой ыыы сондықтан менің ойымша бұл мамандық деген нәрсе ыыі соған қараған кезде бір әдемі болады да сен қоғаммен қарым қатынас құруға бір мүмкіндік әрі қарай уже дело техники любой жаққа кірген кезде мен мысалы үшін қазір мына жақта өзімнің өнімдерімді бермесем мамандықтың нелері бар өнімдері бар жаңағы сенің мысал үшін жаңағы кондитер кондитердегн мамандық сен кондитер ретінде бір жақға барып жұмыс істесең болады сен уже наемный сотрудник болсын бірнеше ресторанға обслуживатье етсең болады фрилансер болсын болсы әсел сияқты өзің ә, бір ну как бейкери дейді ғой біз кондитер болуы мүмкін кәсіпкер болсын қара бірақ мамандығың ы ә, сенің мамандығың бар да біздің көп кәсіпкерлердің қатты қиналатын жері маман иесі емес түріктерде ең бірінші былай сұрады да сен ә, айтады ғой мее сахи болмақ дейді біріншісі мамандықтың өз иесі болсын одан кейін барып сен кәсіп иесі боласың қараңыз енді бұл өте тонкий момент абайдың айтатынша жан аямай кәсіп қыл дейді ғой абай абайдың айтып жүрген кәсіп ә, кәсібі бұл орысша айтқанда ремесло қазақшасында да айта алмайсың да кәсіп қой бұл қазақша ал бізде кәсіп дегенді бизнес деп қабылдайды осы жерде үлкен бір проблема бар да мысалы түрікшее меслек деген біз ол бизнес емес ол кәсіп деген ол не кәсіпкер деген сөз мамандықтың келесі деңгейі иә кәсіпкер деген сөз маман маман иесі деген сөз кәсіби деп айтамыз ғой біз кәсіби психолог деген сөз ол профессиональный маман шеберлікке бөлінеді иә бізде байқасаңыздар көп адамдардың кәсібі жоқ сондықтан мен бизнесті кәсіп деп аударғанға мен қарсымын бизнес ол бизнес болу керек бизнес ол бизнес болды оның бір несі жоқ та мысалы үшін предприниматль иә болды жо предприниматель предприниматель болды бизнес болды бізде бизнесмен деп айта берсін оны кәсіпкер дегенде окей кәсіпкерде қоғамға қалып кетті тұра берсін ладно кете берсін кәсіпкер деп предприматель ретіндеші бірақ кәсіп деген ол ол мамандық иесі болу керек та сен кәсібңе дегенде сосын массаж массажист айту керек мен парикмахермін мен маникюрмін мен терезе істеймін бұл кәсіп сол кезде бізде қоғамда мне кажется бір өзгеріс болады анау бір потому что кәсіп кәсібіме ксібім жоқ дейді как будто кәсібім жоқ деген мынау ғой мен мен қолымнан түк келмейді деген сөз перевод негізі бухгалтер деген ол кәсіпкер адам кәсібі бар адам шаштараз ол кәсібі бар адам бізде сол бір қателік қате бір түсінік басталып кетеді да сондықтан бізде көп кәсіпкерлер мәкенде жақсы біледі өздеріңіз жұмыс істеп отырсыздар ғой аналардың кәсібі жоқ бір кәсіп деген кәсібі бар ма кәсіп бар қайдан білсе болады кәсібі бар адам до после жасай алады отчет жоғады отчет пайда болды қолмен істейді там торт жоғады торт бар маникюр жоғады маникюр бар дизайн логотип жоғады логотип бар деген сияқты әңгіме ғой байқап отырсаңыздар көп кәсіпкерлер өздері бар ғой өздрі қолмен ештеңе се амйы мен ресторанда маған неғ ұнамайы еді білесіз <coughs> ба өйтені мен ол менің кәсіб емесеі өйткенімен ешекесыймайдын мен чекті пробвать ете алмайынмын ағаш қаға алмайтынмын плоп ісіра амайы ештеңе самайдым ұнмайды маған бар ғой вот қазір мен өзім психолог болғалы бері менің кәсібім деп айта аламын да мен шынымен құдайға шүір жаман кайфовать етемін б ғой вот негізі і бүгін і ан хау оф хаппинесс деген кітап бар ыыы кім еді лола бірнәрсе деген бір автор гарвардта бақытты зерттеген ғой сол жерде сол сол зерт, үлкен зерттеу бір сексен жылдық бақытты тура зерттеген әлі зерттеп келе жатыр ол нәрсені болмай жатыр аристотель бастаған әлі бітпей жатыр ол темашы сол кезде мынандай бір зерттеу бар адам бақытты болуының бірден бір шарты дейді аптасына кемі жиырма сағат жұмыс істеу дейді вот жиырма сағат жұмыс істеу деген переводы мынау біреуге пайдалы болу деген сөз біздің көп кәсіпкерлердің өзінің бизнесінде өзінің жұмысында ләззат ала алмауының себебі олар өздерінің кәсіп иесі емес мамандық иесі жоқ то есть ана жаққа оның бүкіл мамандық иесі айқайлап кету ұрысып кету мынандай бар ғой мен жақсы организаормын деген организаторн деген жұмыс жоқ қой ондайсен онда менеджермін д менеджер деген сонда көрсет маған жаңағы не деп бір проект шықсын онда сенде бір какой то бір кайдин болсын деген сияқты әңгіме ғой технология болсын технология болсын сендеші сондықтан да ыыы осы салаға келетін болсақ шынымен де бір қазір кәсібесі болу бар ғой адам адамғаш мен айтайын ба не екенінше жаман амацикин көтереді екен бар ғой <гас> мен саоцикем жмыс ісеп жүрге адам мын ацикм нашар адам деп ойла алмаймын мен өзі баяғыда кейін мен қазір осы психолог болып өзім мамандық есі болғаннан кейін қарайын мә ына жақта самацикам сәл нашар болған екен деп ойлаймын ше қазір ше адамға жаман увереннось береді менел абдулах деген фильм бар едін баяғыда осондай бір фильм болатын египетте түрктер түсірген египеттің бір адамы туралы ыыы сол бір не болады кейін ыы тазалығына өзінің ол еңбегіне жұмысы еңбекқорлығына оны бір комиссар қылады жұмыстың не вс сондай бірнәрсесі бар и сол кезде анау мынаған дяткаға жоқ айтқан ұнамайды тек қана заң бойын жүреді да сол кезде айтады д й змел абдуллах сен не жайсың ма сен қазір шығарып жіберемін сені дейді ғой сондн айтады да мен дейді осы хамал дейді хамал деген жүк гүршік қой айтады да мен маған дейді қатты керегі жоқ дейді мен дейді анау жүгімді жібімді аламын дейді базарға барамын өз нәпақамды табамын дейді да сонда кешке қарай әйелім не қып жатыр жаңағ бір ұрсып отырсың әйеліне келеді де кешке қарай сөйлеседі мына бүйтіп қ мынаны бір общем бір бастықтың баласына министрдің баласн қамап тастайды солы министр шешіп өтеді шеші шешпей от айтады да қарашы дейді да мән ана бір жіп дейді да hmm. қандай адамға сенімділік береді дейді ғой мамандығ ғой н ана мен білемін дейді да менеден қарап қалған күнім жоқ ше yeah. бізде көп адамдар бизнесі жоғалса бытыс болып қалатын ah. мемлекеттік қызметкерлерде особенно бар ол енді білесіздер сіздер өте жасыздар как будто кетіп қалса не болады өйткені неге қолынан тірлік келмейді да м или қолдан бүкіл келетін тірлігі бір бюрократияның ішінде ғана да жоқ йтпе вопрос шеш ашлаарны жақсы келеді ғой енді жоқ ол мындай ғой қара вопрос шешу деген бізде не бард проблема шешу деген жоқ қой бизнес ондай до после деген еде сен заң юристсің қазір мен сізге айтайын ба біздің қоғамда сіздер маған бұл сөзбен поддержка беретін шығарсыздар енді не кәсіби адам бар ғой иә аштан жүрген кәсіб адам жоқ аш қалмайды ғой қараңыз детский психолог бар мен танимын анау бар төрт ай алнан забитый білесің ба страшно менің досым досым деп оқушым бар оқушымның әйелі бар енді әйел өзінің жаңағы анауіе маркетингі үйренді үйтті бүйтті анау кісі немен айналысады зпр дейді ғой задержка рычевого развития жаман маман анау кісі ше мықты маман бар ғой сол енді вобще маркетинг қоспай жүрген ғой сәл қосқан ананы қазір әйелінің бизнесі өзі үлкен андай бизнес строительство ау саиллау үлкен прикинь әйелінің қазіргі темасы өзінің бизнесінен көп тоуып кетті ғой өйткені негешы шынымен маман бар ғой мен сізге айтайын қазақстанда сен егерде шынымен кәсіб бинес болатын болсаң ол вообще разницаы жоқ хочешь маникюр хочешь остеопат қаласаң видеограф мобилограф вообще разница жоқ білмеймін ұста терезе там ө, май, көлік жуу ешқ плов мен бар ғой екі мың доллар алатын жақсы поварларды білемін да қатты не қара жасы үлкен емес просто өз ісінің шебері бар ғой бізде осы бір тонкость қалып кеткен бар ғой өз ісін шебер болу деген ше оның орнына біз баяғыда мәкен екеуміз алғашқы бір курс жасағанбыз кәсіпкер болу мастер бол деп и мен әлі соны рас деп ойлаймын бар ғой міне егер сенде а неғып көп адамдар қоғамда өзінің орын таппай жүреді андай ғой талант бар таныс жоқ дейді өтірік талант жоқ өтірік сен талант болуы мүмкін талант деген ол сені өнімге айналмаса өткен бір жіккепті менің білім десе білімім қабілет десе қабілетім бар бірақ таныс жоқ дейді сен сен танышыңмес сенде продукт жоқ сен өнім жоқ сенде сенде бір не жоқ ана бір непонятный не бір бүкіл непонятный наборларды жинап алғансың да ана шешуге қатты көмектеседі қоғаммен қарым қатынас құр не қылмайды да мен ойлаймын да шыныменен біздің осы өсуімізде дамуымызда осындай әр адам бір нәрсені жасаған кезде бір кайф аласың да шыныме мысалы әрқайсымыз от қанша жерден ақша келіп жатса да байқайсыздар ма егер шынымен ана өзің біздің біздің, өп. <ган> <ган> өп. <ган> бір жасап көрмеген нәрсең болмаса қолмен жаңағы сіз айтқандай сияқты оның несі мүлдем басқаша тура келмейді иә ана адам өзі жасаған кезінде бір нәрсені кішкентай болсын о мүлдем басқаша сезім да вот соған бәрі бәрі ертеліг соған келеді да мен де соған келемін сіздер де келесіздер бәріміз соған ұмтылып ватырмыз ғой ә. соған келген кезде бір и қарасаң бәрібірден жаңағ қоғам деп ватырмыз ғой ең соңында негізі клиент екен да клиентті кім жақсы таниды клиент үшін кім жасайды яғни бізді сөйтіп жаратып қойған біз біреуге қызмет ету арқасында солай ләззат аламыз ақша табамыз и өзіміз қанағаттанушы болады мысалы даже жаңағы өнімнің өзі клиентке қарап жасаймыз ғой енді де мысалы қай өнімге келу керектігін де клиентті зерттей келе келдік қой бәріміз бірақ клиентті басынан бастап зерттемедік та ол уже маркетингте ол бар қаз деген басынан бастасаң ол жеңілірек болатын еді бірақ оны біз өмірлік практикамен келдік барлығымыз адамдармен сөйлесу арқылы өзімізді іздеу арқылы сондықтан мен ойлаймын да шынымен әлі күмәнданып жүрген әлі мына оқуым ә, дұрыс емес болып қалды кезінде мамандықтан қателестім деген қазір ондай заман менсеген бәріміз түсініп отырмыз қазір тез бейімделетін тез үйрену керек біздер яғни өзгеру бағана сіз айтқан сияқты ол нормальный нәрсе да иә яғни салаңды өзгерту 35 бес жас қырық жасқа келіп магистратура болу 45 беске жаңағы пhж болу доктор болу деген қырық ү алла қаласа запаснай алып жатырмыз ғой дар қрсы ба олайын бар ғой и так кеш бастадық жоқ мен екі жас кішкентаймын жоқ бізде бәрі таңқалады ғой вот итальянецтерді көресің европада жұмысын до да конца істейді или жаңағы түріктерді көресің осы бір алпысқа келгенде бір ресторанмен жүре береді депше неге өйткені ол жерде шынымен анау адам кәсіп иесі ол кәсіб иесі не ол мысалы гарсон де дейді не ғой официант анау официанттықтың деңгейін келесі деңгейге шығарып жіберген да ол ә. Ә, там болмаса өзін та, өз та, тамағына байланысты қарап көріңіздершы қай адам до конца жүре алады бар ғой мысал үшінй көресіз ба өзінің профессиясын ауысырып жүрген бір қазақты көргесіз ба жақсы жоқ или жақсы бір массажист болады өз темасына ауысып кеткен мен білемін ыыы там бізде арай ханым бар қазір кәсіпкер ретінде өте көп неболып кеткен бірақ нар массаж жасамаса сұрамайды оны барып массаж жасап жаңағы өзінің темасы бойынша істейді да қолмен бірнәрсе істейді өйткені адамда ана өзі бір жаратылыстың бір нәтижесі болғаннан кейін адамда өсі ағылшынша креатив дейді ғой бір жар келіп тұрады өзтіп жазасыз келіп тұрады шо ол бір ол бір истествоно ішім толып тұрады шығарғым келеді дейді ғой енді да. ну ол бар бәрімізде бар ол ол ол, ол, ол қажеттілік бірақ ол қажеттік артында жүру үшін бір шынымен бір мамандық иесі и мамандықтың иесіненн бір өнім болатса мысалы элементарно айтамын анау америкада не италияда гром деген мороженое болған апарып көрген жоғы гром деген үш ақ магазин екі дос аш кешіі очерке тұрған ба ол басқа анау деген ана, сет ана, сол қателеспесем бар ғой үш магазині бар ғой унилеверге тл екі жүз т лі үш жз миллиондоллар сатты ғой кейін қазір енді масштабқа шығу үшін ғой неге ана мороженодар мықты да і біздің қазіргі нарықта сен кез келген қызық бір сапалы өнім жасашы болды ана очередье тұра салады халқым бар ғой бітті проблема жоқ өйткені керек кішім, кез келген салада бірақ біздікілер анау жаңағы формулада ыыі ә, тек қана в деген скоростьты ғана біледі да ана т деген уақыт бөлмегеннен кейін анау тез жеткісі келеді да менде жаңағы бір таныс асиопат бар мен баратын асипат анау бар ғой он алты жыл жеті бір приемы ыыы отыз бес мың теңге тұр, тұратын қазір қымбаттады ғой анау зданиян сатып алған өзі өзіани демтанисыз занясы өзінікі машинасы бар үйі бар жа, не үшін потому что алты жыл онымен айналысқан да бізі алты жылдың орнына бір жыл істегісі келеді да бірақ а ақшаны тез ез тез не қылғысы келеді анау алты жыл келмей қалады да мхм сондықтан да жақсы маман иесі болсын болса бір алты жыл жеті жыл он жылда ғана ғана бізге жазып жатқан студенттер бар мысалы қазір солардың негізгісі кешігіп ватырмын деген сезім ғой иә yeah. қазір мынау инстаграм болсын әлеуметтік желілер сол сезімді қатты береді <ган> бірафома иә кешігіп фомаы кешігіп жатқан сияқты сезім береді как будто қазір бір екі жылымды арнасам оған болды мен кешігіп қаламын анадан mm -hmm. қоғамнан кешігіп қаламын достарымнан кешігіп қаламын өмір бақи ана бір ештеңе жетіспейтін сияқты да ал былай қарасаң негізі өмірде өте сіз айтқан сияқты ұзақ кәдімгідей бір әдемі өмір сүруге болады ғой ешқанай жарайды ол қателік кетті да ары қарай жалғастыра бер өзің жолың іздей бер мамандықты тереңірек қаза бер мысалы өткенде көріп жатырмыз жапония токиода ма ана инстаграма жүр көрдіңіздер ма массаждан жарыс болып жатыр массаждың кәдімгідей чемпинаты бар екен мен баратын жер екен де мен менн жерде Жатадың, ана, да үе. ана жерде қарасаң енді массаж бір қыз жасап отыр енді бір әдемі істеп жатыр да ананы и ананы қарап бір қызығып кетесің да мына мамандықты вроде бізде ұялатын мамандық мысалы массажист болу деген біртүрлі ғой ны несімен ананы қандай деңгейге жеткізгенін көресің да шеберліктің деңгейінше иә әр салада сондай болуға ұмтылсаң ол мүлдем басқаша ғой массаж болсын ол сварка болсын ол жай ғана бірдеңены ремонты болсын үйдің да мысалы киім тігу болсын бізде мен ойлаймын көбінесе осы ақпараттар қазір шүкір ы маған мысалы қуаныш мырзалардың ең басында ұнағаны сіз анау бір рет көргемн румиде жүрген кезінде инстаграмға кімге подписансыз қуаныш мырза сұрап қалды да сөйтсек қарасақ бүкіл америкадағы мықты ресторандар түркиядағы мықты ресторандар шоу жасап жатқандар қарасам өз саласы бойынша мықты адамдарға жаңағы не ітелді да тіркелген сол кезден бастап ойлай бастадым значит біз егер конкуренттеріміз өзімізді егер нарықты, тек қазақстанмен немесе ресеймен ғана шектелетін болсақ ешқашан оза да ал сен американы еуропаны зерттеу керек екен деген ой келді маған вот сол уақыттан бастап сен шынымен ба мықты өз салаң болатын болсаң шетелді көру керек екен дан ең үздіктерін сол сенің на насмотренность көзің көрген сайын біраз уақыттан кейін соған кәдімгі емделе бастайсың сондай нәрсе дүние жасағың келе бастайды екен да маған қатты өткен нәрселердің бірі болды көбісі бізде андай ғой қуаныш мырза мойындау керек бір саланы істеп жатады да бір пигіна жеткен сияқты өйткені ол өзінің ортасымен ғана есептеп жатыр ғой ауылда хит иә бұдан артық қайда барамын деген сияқты да бұл қайда шеберлік и так жасап жатырмын ғой не істейсің бұл салада ана потенциалың көрмей қалады ғой ана саланың коне к а бірақ сіздер қазір мысалы психологияның да енді осы уақытқа дейін психолог деген енді психтар баратын жері болып кетті ғой мысалы еді ғой и бірақ сіздер оны бір бұрын деңгейге жеткіздіңіздер ғой қазір бәріміздің баратын психологымыз бір мысалы қазір барып жатырмыз не бар ба, үшін барып жатырсыз прикол жандап кетеді екен мысалы психолог шебер шығарып жіберді ғой мысалы конечно бәріміз қараңыз мен сізге айтайын бар ғой менің әйелім баратын психолог ол білесіз ба красноярскта біз баратын психолог емес қой жоқ басқа болмайды ол этикаға жатпайды красноярскте анау й жаман қымбат анау меннен қымбат ойланп көрші красноярскте отырып істеуге қазір мен сізге айтамын ба егер жақсы бір маман мысалы жақсы бір психолог болса разнисы жоқ ол бар таразда отырып бар ғой смело бір миллион екі миллион табады қараңыз оны ұмытт ақшаны ұмытт бізде көп адам ақша үшін істейді жоқ ол мықты маман болса бар ғой өз автоматом келеді жаңа кеше массаж демекші мен кеше неге жазылдым ютубта хоимиде неде вьетнамда бір не бар екен барбер бар екен да анау сақал қыратын аналардың бар ғой массажын көрсең бар ғой иә прикинь шаш негізі шаш үшін арналған қырып бәрін істейді бірақ массаж істеді не деген массаж сол үшінп барғым келеді да ана көргім ше массаж бетке массаж ба ой бетке басқа аяқ ол страшно ана массаждар ше шынымен де бар ғой бізде қазір шынымен өте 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 істеген жаңағы кеше неге бардым панағашымә жаман өтті ғой пана енді мен өзім қайсысына бардыңыз шымкенттеші мм мен енді неге үйреніп қалғанмын ғой енді өзім жаңағы кезімдегі әртістігім бар деп айтайыншы жаңағы не де риксс болмаса жата алмай қалып сөйтіп қалады қой неге барсам панаға барадым жаман өтті маған кішкентайымын күшті мен біз и так мен неге барған кезде түсінемін егер спаға баратын болсаң мен барасың кеш кеттің мен тойға бардым анау бар ғой иә полный сол бизнес саласындағы жүрген стандартқа жасалған ғой мхм система концепт там бағасы а, бі, мен ал, мен ііі ә, неде барселонада ііі ә, аэра де вальдерес деген үлкен не бар ыыі ә, спа салон бар мықты анау екі жүз евро тұратыншы сол жерде косметика не люкстен беріледі парада тұр ғой прикинь көрініп тұр да біра зертеге ананы бар ғой зертеп істен панада мен өте үлкен жақсы болашақ көремн өзі өткені өзінің сегменті төрт жұлызы отельде сгенті анау бар ғой бағасы әдемі келеді ол басы да анау бар ғой ен өте үлкен мен не көремін ше потенциал көремін ана сеттенші бір сұрақ туып тұр менде жәні біз бағана мектеп бітіріп бітіріватқандарға арналған тақырып қозғадық иә сала таңдау сіз психологияға қай жасыңызда келдіңіз

бұл видеоныне дейсі қуаыш мырза екеуміз жаттығуымыз керек мен баруым керек жағар ғой мынау мен болуым керек қой негізі түсінбейді да искусствоны чемпионат азияның чемпионы мен ана ар жағындағы жатқым бар ана анау ана неге абір ана көресіз да мысалы мына сезіп тұр ғой еще сезіліп анаи бәке же беріңіші не қылдың бәке ттбның үстінде массажға арып келеміз бой шеберлік қой деймін конечно конечно бұл шеберлік өзім енді немен айналысқан кезде мен массаж жақсы көремін да е д маған көп массажисттер ұнамайды шығар өйткені көрініп тұр анау массажист екі апталық курс оқыған анатомияқаты түсінбейді тура келмейді кішенеші денесі түсінбейі иә адам иә денесін түсінбейді былай түсінумі ғой құрылысын бірақ не істе жатқанын қатты түсінбейді да соыден мен ермун якобсын деген ыыы ғалым самоқты оқуға тура келді оқыдық та біз физиология бойынша физиолог болған ғалым болған в общем мына бір идея келген ғой әрбір эмоция әрбір эмоция адамның әрбір денесінде болады деген мысалы үші мынажақта мын жақта яр злость болады мына жақта не қылғанда сонымен жаңағы пмр деген бар прогрессивны мышца релаксация деген сол ойлап тапқан в общем сол идеяны потому то еді болмай атан тура келмей жатқан қиын болып отыр кейбір адамдар тек қана денемен арқылы келеді өзінің несімен іыі менталмен жете алмай жатқан соны оқы мен жаман оқы мен бесағанмын ол неден ол ол сабақтан соны бір күні арқан ауырды болмай жатр келші не қылып берші аған не ітейсің деп ен енді мен массаж жақсы жақсы көрдім бле си атыныы сөйтім да бардым да мен өзім бір специально неден ііі ә, алып келген нем бар май майым бар еді ә, ыіі испаниядан лаванда әдемі да несі лаванда ш мендаль қосылған жат дедім да примерно анау ксоның несімен системасымен жайлап сол массаж жасадым примерно эмоциян ғой анау тұрып братан мынау қалай дейді қара мен енді вообще өмірід бір рет істеп тұрмын ен өйтіп массажты просто ішіндегі несін білгеннен кейін сутін білгеннен кейін мә мынау м қанша -қан, теңге массаж төледім бұны алған жоқпын дейд қара қараңыз бұл мен гениальный массаж істеген үшін бір жеті істеген адам не массаж істейді құқсын бұл салада әлі баратын жер көп та егер сен <с dovodhi> шынымен жақсы детский массажит болан болса брғой әйтеін тараза блсан да бар шымкент болсынд келеді мамандар келе береді елдер кеі жатыр ғой аралап жүрғой бүкіл ненеге ше сондықтан мен ойлаймын жаңағы адамға, адамға кәсіпкерге не керек а ага жаңағы әңгіме бітірейінші әйелдің кісі болды ғ жаңағы вобще екі ә, миллион тауып жүр қазір бітеді команда аламын команда алғаннан кейін воронканы жөндемдейді жаңағы нені сату скриптін сұрақ қоямын саған деймін да енді қара примерно қазір екі миллион болс анау мна мне бар примерно сағанқазір қолыңа алыпжүрен бір жарым миллион теңге ақшам бар иә иә енді ыы ә, алты жүз елу айлық төлейсің скоре всего офис қымбат е е болғаннан кейін орындық алаың компьютер аласың анау мынау аласың солай ғой иә алты жүз ел мң айлық бересың примерно қолына алты жүз мың ақша алады деймн да сұрақ деймін қалай ойлайсың сен скриптті екі миллион тауып жүрген кезде көбірек неманиямен фокуспен жасай аласың ба әлде алты жүз мың тауып жүргенде ма деймін ғой әрине екі миллион дейді да енді оны неғыпн неғылып андай адамның әрекетін жасап алты жүз екі адам алыпжатырсың да проблема о жяқта емес те более сен екі миллионмен бұл проблема шешіледі ғой енді қараңыз сенің қасып ұнамайды қазір ақша тауып бірақ ұнайтын бір салаға ауысқың келеді да грубо говоря өмірнің қалайсың қара сенің алғың келіп нәрсе оңай нәрсе емес қой бір әдемі кайфовый өмір қалып тұрсын бірақ бізде кайфовый өмірге кайфпен жеткісі келеді да ал тура келмейді ол өйткені сен сәл кішігірім бір пaй прайс дейді ғой құнын ғой оның орнына сен жұмысыңды істей бер любой американың фильмін көрсең түнде жұмыс істп ғой сен примерно алтыдан тоғыздан істедіңб или сен азанда ерте тұр да жұмысқа дейін екі сағатыңды бөл жұмыстан кейін екі сағатын бөл бойдақ болсаң тем более рахат бала шағалы ерте бас жоқ сенде сен екі сағатты бір жыл бойы істе жеті сағат болады ей жеті жүз сағатта екі жылда бар ғой иә мың жарым сағат болды мың жарым сағатта сен ала тау жоқ ғон ба кез yeah. келген саланы аласың сен а, бірақ ол саланы біздікі былай ойлейді менің қазір істеп жатқан нәрсем кедергі уақыт менде уақыт жоқ солсын жұмыстан шығуың керек бас аяғымен кіремін ей көкем сен жаңағы скорость сяқты ғой сен скорость мыңмен барғанмен де сен мысалы үшін алматыдан мыңмен шықсаң да сен таразға бар ғой сен жететін уақт а мыңмен жүре алмайсың самолет есің ғой сен машинамен сен максимум жүретін скоростың бар уақыт по любому не қыласың да сол сияқты сенде мына жақта қазір ыыі ә, фокус бергеннен ол бәрібір қорқтатын миың бар сені ше асықпа представь жайлап зертте бір маманд бүгін кеш шықты ғой жаң жаңалыққ алпыс жастағы бір апа мобилограф па қызық екен несі қарасаң то есть мамандықтың иесі болу ғана мен ііі нені ыіі өмірден ләззат алуға бір не беретінін түсіндім ешқандай внешний нәрселер емес та ыіі жаңағы ыы жаңағы жігіт ана әйелі зпрмен айналысатын жігіт өзі бізде нейротреин оқып жатыр да өзі жағдайы бір жігіт қой енді мә мен жаман бір кайфовать етіп жүрмін дейді да өмірінде бірінші рет өйткені бұл бір мамандықтң есі болы тырғой түсінп тысыз ба өйткені ол запчасть н деген не ол сра деген бәрі понятный нәрселер ғой сондықтан менің ойымша мамандық деген бұл маңызды бірақ жаңағы мәкең айтпақшы ол отыз бес жаста қойылатын сұрақ негізі ше пока аспа <клес> құрсын сен пока оқи бер что получится кейін жай жай бірмен екімен одан қайта сен іі бір мен бұрыннан түсіндім бар ғой бұл әңгіме қай уақытта болды білесің ба бір бес жүз мың бір миллион тапқаннан кейін басталады бұл әңгіме оған дейін бар ғой иә пока қолыңа не келіп жатыр қай жақта ақша бар істей бер болды бір кішігірім нені істе бол ораза намаз тоқтатта дейді ғой сен пока істеп ал разнс жоқ не бетіп тұр қолыңнан не қолыңнан келіп тұр не саған ақша төлеуге дайын тұр пока істе бол кейін жай кішігірім қор жаза сонымен жайлап менде бір не бар анау сізде айтанқа істеп жатысыз ба істеп атқа жоқ па білмеймінмн ынейротер иә келді иә білесіз бе мамандық кім не екенін оның психолог пай оқыған екен ғой маникюр ма ке маникюр жасайтын маман бізде нейротерка оқып жатыр оқып бітті международный сертификат маникюр прикинь анау жинаған ақша келген қазір енді құдай қаласа қатты ұнады маған бар ғой маман ретінде өте мықты маман бар ғой сондықтан ғойс сен любой кез келген мамандықты алу ол ақша тұрады да н примерно мен түсінгемо жақсы мамандық бір ну жақсы алатын болса примерно оған бір екі үш миллион төлеуге дайын болды мен жоғары ғой енді жақсы мамандық кез келген мамандық ол ақша үшін саған керек қой дайын болу керек та сондықтан да мен ойым пока официант болса да баста жұмысын істе ақша жина кейін спокойно мамандық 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 иесі дәке басқа мен көрген жоқпын ваантшы машина үйтіп енді мәкең сіз де өзіңіз қазір жұмыс істеп не қылып жатырсыз ғой мамандықтан дұрыс кәсіптен деп айтайышы түсініп тұрсың ғо мен айтып тұрмын ә жағы ғой ол кайфты бар ғой ә маған ештеңе берген жоқ әлемде құрсын біз араламаған еліміз жүрмеген жерді тауымыз ы баспаған тауымыз жүрмеген машинамыз қалмады ғой анандай кайф бермейді бермейдім анау ішінде кайф деп қ қойшышы қанағаттану сезімі бар ғой сезімділік иәд бізабай бар ғой иә не үшін саласын ауыстырмайды деп ойлйм ойлайсыздар потому что ол ана кәсіп ес амен істее бәрі вокруг у дау деп жүреді мысалы әдемі нелердің ірі сол абай обарғо мысалы үшін әсіпкерлердің бір мен ойлаймын да о бір жаңағы адамдардың не үшін көп күмән болады бір бомағар нәрсе кетіп қала бастайды жаңа сіз айтып атысыз ғой анаы кетіп атырмынаны кеті аы адам өз саласын сол терең зерттемегендіктен и сол саланы шынымен өзінікі деп санамандықтан ғой негізі соны сезіе алмай жатыр ғой әлі значи адамда сол потребость жабылмағандықтан мысалы сізде қазір поребность жабылып отыр сіз ешқандай нәрсеге басқа фокус бөлгің келмейді анадан ләззат аласың сол жұмысын тапқан кезде өзіңдікін одан и так саған табыс та келіп жатады берекесі басқаша болады и сен уже өзің, өзің басқаға қарауға фокусыңды шашыратуға даже нең қалмайды да Ө... ыыы желанияң да қалмайды и жасағың да келмейді өйткені сен жерде бәрі бар сенде ал адамдар осы жерден соны таппағандықтан қосымша бірдеңе анағанда да ұрынады мынаған жүгіріп кете береді да вот сол тапқан кезде мүлдем басқаша болады деп ойлаймын мен ә, шаршамайды да yeah, иә иә yeah. мысалы енді сізде қазір секірі жатқан жоқсыз ғой анда мұндай бұрынғыдай жоқ қой мысалы басында yeah. өзіміз сондай ой ананды істей бергіміз келеді мынандай істей бергіміз келеді ал нең келген сайын түсіне бастайсың опа вот мн менікі уже бірақ соны тапқанға шейін іздену да ә, психологияда профессиональный идентификация деген бар да ол үлкен бір феномен психологиялық ол ә, адам өзінің ә, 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 самореализациясын мамандығымен ұштастыру деп айтады көп адамдарда болмаған өте үлкен профессионал-идентификация өте қиын процесс негізі анау бір сепарация деңгейіндегі бір әңгіме ол же оңай емес ше мысалы үшін маған психологты оқып бітіріп алдым бірақ ол психологпын деп айтып және оны өзімді ііі бір не анда релс жүр ғой мынаупсихолог пе психолог деген шаға бірге е тамадада шығып прикол салап жатады ғой ол кезде бала ғой пихог деп айт мен ен ен ойлаймын қзір менсахнаға шықырсамен психолог деп айта лам ба айтамнма мен ысал үшін қазі айталатын иятымын ірақ осыдан ровно бір алтыай бұрын ба жеті ай бұрн айтпайтын едім да мысалы үшін оның алдында то есть ол профессионал идентификация деген өте үлкен қиын процесс та и көп адамдар өкінішке орай сол профессияны өзінің ыыы ішкі потенциалының жүзеге асыру методы ретінде көруге уақыт керек та и ол нормально бірақ блин ол бір өзінен өзі пайда болмайды да осымен айналысу керек көру керек профессиональный средада жүру керек деген сияқты әңгіме ғой и және де ол мамандыққа белгілі бір іыы қоятын жүк бар да мысалы үшін мен түсініп тұрмын ы ә, психология окей бірақ психология мен бақытты қылатынның бір ғана бөлшегі ол не емес психолог ретінде ше мен оқ бала шағам бар ы там семьям бар отбасым бар жеке өзімң спортым бар достарым бар деген сияқты қой ал сен осылардың бәрінен минус бола тұра бір мамандықпан шығып кетемін дейтін болсаң ол да проблема мхманау шымке гәп ол дейді ғой е өтірік әңгіме ол и сондықтан да ыыы ә... мысалы мен ойлаймын баған тайр мырзаның сұрағына егер мен мынандай ә, ә, болды ғой не үшін біз ересек жасқа келіп орта жасқа келіп ізденіп кеттік та себебі бізде мектеп кезінде не кезінде әртүрлі нәрселерді көру әй мүмкіндік болмады мойындаймыз иә себебі қазір біз мысалы шетелге шықтық америка еуропаны көріп көріп біз әр түсіне бастадық басқа да әлем бар екен басқа ғы. да мүмкіндіктер бар екен деген сияқты сізде мысалы ресейге бардыңыз мықты мамандармен көп сөйлестіңіз содан кейін бастап келді ғой ал ә, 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 ол e мен ойлаймын да сондықтан адам өз біліміне ақша салыну керек ең бірінші нәрсе осыған шешім осыған қабылдану керек деп ойлаймын да ол міндетті түрде бірденнен миллиондар салу емес ол кішкентайдан басталады егер саған соған деген бір өзіңді бір әдет қалыптастырсаң өз біліміңе деген элементарно сол сала бойынша бір кітаптан баста элементарно сол сала бойынша кішігірім тренингтен баста одан кейін ары сол сала бойынша бір ортаға қосыл одан кейін бастап сол сала бойынша кішкене қызмет етіп көр уже тексеріп көр клиенттердің несі бойынша содан кейін бастап ары қарай жай жай біліміңді жоғары оқу орнына түс деген сияқты да менің шынымен өмірімде қазір қарап тұрмын өз саламы табуына бірден бір көмектескен ол ақша салғаным бізде біздегі мынандай ғой әрине бәрімізге енді басында ешкім жетісіп туылмайды ғой отбасың бар анаған беруің керек мынаған беруің керек бірақ соның арасынан әйтеуір амалын тауып кішкентай болсын өз біліміңе салу осыдан басталады ма деп ойлаймын да ең алғашқы қадамдар мен байқағаным ыыыы ә... тіл бұл тіл бұл коммуникация құралы болатын болса өкінішке орай бұл бір шындықты біз қабылдауымыз керек ауыр тиюі мүмкін қазір кейбір адамдарға қазақ тілі сенің кәсіби дамуыңа жеткіліксіз болып қалуы мүмкін бұл солай әзірге солай талқымайық кәсіби өсуге орыс тілі немесе ағылшын тілі шарт сияқты и көп адамдардың байқаймын қатты бір ішінде ынтасы да мықты ниеті де мықты ақшасы да бар сол кісілердің кәсіби өсе алмай қалуының бірден бір себебі көп адам өзі байқасаңыз пысық адам біз жүрген адамдарбіздің өзі оңтүстіктің адамдары болады баыстын болады кішкене емесе бір біздің қандастарымыз оралан дейді ғо слкіслер болады да сол кісіле кішен тілге шорқақ болады да анау бір коммуникация қрамай қалады шығар мысалы үшін жақсы мамандар бар мыс ме көп нәрсені мен орыс тілінен алдым ағылшын тілінен алдым да бұл орыс тілін білу маған өте қатты жеңілдетті мен қайта айтаеін мен орыс тілін жиырма жаым брнші сөйлеген мен адамен адам емеспін кішкене орыс сүйретін орыс тілін жиырма жасымда мен орыс сөйлегенде елдің алдына высупать еткен кеде дархан қорыққаннан кейін ғой тыңдп отқан ша мә қазір қазақ қала ма екіншісі ағылшын тілі вот қазір идея жоқ па орыс тілінен шорқақпын десеңіз талқықамайсыз нормально не істейміз солй енді сізге міндетті емеспіз орыс тілін мықты сөйлеуге бірақ кәсіби тіл кәсіби бір нәрсені дамытуға өте қатты көмек түседі элементарно орыс тілін білетін таритолог пен орыс тілін білмейтін таритологты қарасаң айырмашылық болады еңбегінде емес мықтылығында емес ана көбірек жер оқи алады да мүмкіндік көп мүмкіндік көп та рас екен иә көп иә ағылшынша біледі одан әлдеқайда жақсы болады ша мысалы үшін элемента айтамын да е айналайын бар да fеcebookтың сертификатын алшы сол көп алмайтын тіл просто сертификат беретін мен бар ғой бес па адам біледі аналаың жағдайлары жақсы бар ғой до конца баруына мүмкіндік береді біздің қыран тоже мобилография бойынша нь йор фильм академияда оқымаса бұл мобилографиядан шыға ма шықпайды ма вопрос ол мысалы үшін сондықтан да ыыы егер ештеңе ниет болатын болса болмай жатса онда гәп жер ә, сол жерде болатын болса талқыламайық ештеңкесі жоқ ыіі мен жиырма жаста үйренген орысшаны сіз может б т жиырма бес жаста үйренесіз проблема жоқ жай жай асықпай ыіы сондан бастау керек өйткені оларға тіл болмаса қиын бір дәлел айтаын ош мырза мысалы бізде жаңаы қандас деп отырмыз ғой қытайдан келгендер бар ә, қарайсың орысша білмейді мысалы көбісі компаниялар кіре алмайды сол олар базардың маңайында бірақ солардың арасынан өте жақсы көтеріліп кеткендер көп та кәсіпкерлер өте көп бұлардың бір ғана құпиясы бар қуаныш мырза қытай тілін біледі қытаймен байланыс орната алды қытайлардың соның арқасында ең жақсы зауыттарды тауып алды солармен келісе алды сол үшін бұлардың қазір бірден бір үлкен мүмкіндігі қытайша білмінде. өйткені қазір үлкен әлемдегі екінші экономика болып тұр солармен байланысқа орна, орната алды вот сол тіл ғана да мәселе өзбекстандан келген қандасымыз ондай мүмкіндік жоқ моғолияд жоқ бірақ мысалы моңғолиядан келгендердің мысалы ыыы қараймын да қандастарымыздың олардың бір жақсы жапониядан көп қараған нәрселері бар жаан одан кейін иә уже ана жаңағы ненің ол жақта ктл ктлдың қатты дамығандықтан көп келгендер олар шетелде көп оқығандар түрк түркиядан оқығандар не істегендер көп та араларында мм қытайда бірақ ондай мүмкіндік болмаған бірақ қытайдың сол анау еңбекқорлығының аналардың компанияларыдың арқасында қазір мысалы мен өте көп мысалы даму бизнес групп көбісі жоқтан келген қандастарымыздың оптовиктер өндіріс көп ашып да бірақ білім мысалы біздің анау орыс тілінде қоятын талапқа сәйкес емес шығар білім жағынан шы бірақ қытай тілін біледі бірақ қытай тілін біледі қытайлармен жұмыс жасай алады и мына жақтағы орыс тілі олар қатты қажетте емес вот осы нәрсе тілдің арқасында ғана үлкен мүмкіндіктерге шығып кетіп жатыр да ә, жоқ енді қараңыз бұл жерде өте маңызды нәрсе ғой мысал үшін ыыы орыс тілінің беретін нәрсесі басқа ағылшын тілінің беретін нәрсесі басқа қытай тілінің беретін нәрсесі басқа иә мысал мен де қараймын мысал түр мен түрікшені орысшаы жақсы білемін бірақ түрікшені <uit> <қасқа назі береді. Құрылды> беретін нәрсесі бар ғой вообще басқа бар ғой ол мысалы техникалық нәрсе білмейді маған бірақ ма а көзқарас ана философияның әңгімелері мықты ғой басқа нәрсе беретін и и шынымен де қытай тілін түрік тілін беретін нәрсе орыс тілін бере алмайды ағылшын тіліде бере алмайды бірақ орыс тілін беретін нәресін ағылын тіліе бере алайд о түрктіліе бере амайды ағылшын тілі бере амайды а мысал үшін кейбір ағылшын тілі беру мүмкін потенциальн бірақ ол қатт зертеу керек шн өйткені менің қазір істеватқан нәрсем мысалы үшін жаңағы петр кузми анохин ол өте үлкен мықты физиолог та мен ағылшынша не представляю б р о қалай болатынын онышы ол теманышы мысалы үшін сондықтан да бір тіл ол бір әлем да негізі иәл сондықтан ыыы ол бір ол бір өзе алдамау керек та ол ыыы техникалық тілді шынымен мойындайық қайтадан айтілаймын кейбір адам ренжуі мүмкін бірақ енді рас сондай ыыы ағылшын тілі әрине мықты болатын еді бірақ орыс тілінен жеңіл біз енді қасымызда бар бастау керек ыыы орыс тілін білетін білу орыс тілін білгеннен алатын ыыы результатты орыстл білмей ала алмай қалғасыңда сен сол шындықты қабылдау керек та сондықтан да ыыы дамудың ең бірінші қате күшті күшті нәрсе ай мен ойлап қалдым кәдімгідей қойыңызшы шынымен де сондай екен ғой деп ше зерттеп қарадым десіз ғой иә біздің енді мысалға әрқайсымыздың да сол бір саладан өсуімізге әсер еткен факторлардың бірі қарапайым орыс тілінен кітап оқи алуымыз эксперттерден курс алуымыз подкасттар көре алуымыз сіз бені ағылшынша үйренсеңіз ол кезде басқа ауыредім қуаншы мырза ен отырамын ба көеш доллармен сөйлесетін мен уже и ағылшын тілін үйрену қараңыз ағылшын <ау> тілін <көзі? өздейді>. тіліны мен ауылдан <өздейді>. жамбыл облысы жамбыл ауданы аса ауылы жеңістің отыз жылдығы атында орта мектепті бітірген адаммын ғой мен ағылшынша жоқ кәдімгі стандартный ауылдың ауылдың жоқ ағылшын тілін сол жақтан үйрендіңіз иә ба кіші кіремін сөйтемін да жамбл жамбыл жамбыл есеп экономикалық колледжіне түсіп қазақ түрік үш айда түрікшемен ағылшынша сол мен ауылдың жігітіне үйретті ғой иә үш айда мен конечно гений болып кеткен бірақ мен уже база уже кітап түсінетін болдым да ол просто ағылшын тіліне айттым ғой көп емес күніге азанда таң уақытында бір сағат бөл жақсы бір тренер жалда мұғалім блған әрине жақсы енді енді өзімізді алдмай ақ қайық анау юuтубта өтірік амын мен испан тілін француз тілін бастағама тура келмейді о мен төрт тіл білетін адам ғой неізі испанша жақсы білемін жақсырақ та бірақ француз болмады енді не үшін айтып отырмын сен бір адам жалдайсың азар болса бір айына бір жетпіс сексен мың примерно алты айда болды сен ұйықтатасың ана тілді бар ғой иә алты ай алты айда шешілетін тема орыс тілі де тура сондай кезкелген тілд орыстаудан жеңіл шығар мысалы үшінш өте жеңіл нәрсе мен алты айда жақсы бір деңгейге шығасын да содан алтаймыз, алтай, неқтан, орында, емізде, неқтан, алты аймыз алты ай мына жақтан бір сағат бөлудің орнына бөлмейміз дейміз да қашамыз да мына жақта алты жыл қиналып жүреміз мысалы тура келмейтін сияқты алпыс жыл қиналмасақ сөзіңіздің несін жанына ыы ә, бір қосымша айтайын мыслы мен қазір ана қытайға көп барып жүрмін да мысалы американың мысалы ресейдің енді бәрін салыстырасың ғой шынымен әрқайсысыныңкі әртүрлі ғой м қытайлардың бизнес жасау тәсілі мүлдем басқаша көзқарасы қайсы басқа орыстардікі басқаша американдықтар басқаша ғой мүлдем әр әрқайсысының өзінің фишкалары бар иә әр өзінің бизнес жасауының мысалы қытайлардыкі төмен бағадан бастайды олар бірақ қазір бұлар ана стартап IT нәрсеге қатты кірген мүлдем басқаша да қытайдың IT мен н ә, американың айтиның несі екеуінің көзқарас басқа көзқарас мүлдем басқаша форматпен кіреді нарыққа ше и маған қызық та нарыққа кірулер қалай бұлардың жаңа нарыққа шығып жатыр не істеп жатыр вот сол жағынан зерттеген кезінде шынымен әрінен өте дұрыс айтасыз орыстардан мүлдем басқа нәрсені үйренуге болады и вот сенің артықшылығың айналады екен да ол бір қара бір нәрсені зерттеп жатырсың ғой иә үшеуі үш түрлі көзқарас қой иә үшеу үш түрлі мысалы үшін былай қарап қорыңызшы мен енді футболды өзім не қыламын ғой ыыы былай қараймын да мен ендітүріктермен футбол жағынан көп интегрироватья еткен адамын да қараймын мысалы орыстар футболға қалай қарайды даже элементарный спикер ше на комментатор түрктер қай комментарий етед ағылшындар қалай комментарий еді да бір матч бір нәренң өзіне мен кеше қазақстан мен түркия матчы болғанда қазір болмады да, біздің комментатоар қазақтарш бомады да, тура бома да. сосын бардым да мен нге ауысып алдым болып отыр екен ләззат аласың ана ақта түсіндің ә... ба қара бір затқа көзқарас басқа да сондықтан да менің ойымша ыыы тіл үйрену өте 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 маңызды қайтадан қайталаймын де біз бір затқа төрт тілде қара болсақ үш болсақ қаратын ғой арғой кзқарасымы ообще басқа блады мен бір нәрсе болатын болса мен там даже кпт үйреніп жатырмын ба әрине мен қазір профессорларым ыыы менің жаңағы нелерім ұстаздарым орыс рессейден болады бірақ тура солғай мен американы ардаймы н деген вообще американка ғой н сол жақтан оқимын то ес бір нәрсеге мен басқа көзқарас қара амын да даже орыстар өзі алшын тілін шорқақ болады и ана жқта мен ана көзқарас айтқан кезде менің көз қарасым жаңа бір свежй болып көрінеді да қараңыз мен қазір деген нәрсем не ол петр кузьмич анохин ол кісі мың тоғыз жүз ііі мың тоғыз жүз алпыс үшінші жылы қателеспесем ыіі алпыс мен жетпіс арасында теория ундаментальнй теория функциональных систем деген үлкен теориясы дейді бұл теория алпыс жылған е дамымаған түсіносыз ба мен соы алпыс жылдан кейін интерпретировать еттім да қара сол бар теория бар мен оны қолданбал өте мықты теория бірақ оны қолданысқан жоқ неге өйткені мен ояқта келіп ііі батыстың көп ғалымдарын зерттедім пирс көп енді ғалымдар бар сол зерттедім да сонымен келіп істедім аналар енді тек қана сол ресейдің қарай бергеннен кейін әлі алпыс жыл бойы сол теорияны не қыла ма жоқ әлі бір взгляд жасайамай жатыр да ары қарй псір лмай жатыр пісіре алмай жатыр да мықты теория бірақ тура келмейді да оны сол тура сол теориямен мына жақта не қылдым первая теория е деп өзімше істеп шықтым көреміз енді қазір докторский сол болаын шығар деп жатырмын да неге өйткені басқа көзқарас әйтпесе мен білдім аналардыкі менікі мықты бірақ басқа көзқараспен ыыы қарай алғаннан кейін басқа көзқарас шынымен де бір тіл бір әлем сондықтан просто түгің жоқ па уақытың жоқ па білмейсің бе немен айналысатының бар ғой иә просто нефиг тіл үйренші төрт тіл сөйлесеміз одан кейін деп ойлаймын менрм қорытыныдайық сұрағыңыза жауап бердім ба иә күшті болды күшті болды тағы сұрақ қойсам тағы қырық минут ары қарай талқылай береміз деген сияқты ғой ал ыыы мырзалар керемет болды тақырып әдемі ашылды деп ойлаймын өзімізд өзіміз сағынып қаптық Ә, қуаныш мырза америкадан келгеннен кейін біраз әңгімелер күшті талқыланды енді, енді көрермендер сіздер не істеу керектігін білесіздер каналға жазылу керек жақсылап комментариялар жазу керек и басқа достарыңа таныстарыңа аямастан жіберу керек жақсылық таратылу керек себебі біз енді бүкіл білімімізді алыпатқан қанша жылдық жинаған тәжірибемізді от души беріп жатырмыз ғой мысалы ә дұрыс па сондықтан я жатқан жоқпыз аяп не білеміз бәрін даже кейде тренингте айтылмайтын нәрселерді айтып жатырмыз сондықтан мырзалар білімдеріңізге алла разы болсын керемет болды тәжірибелеріңіз бүгінгі несіменен ал ыы сыйлықты білесіздер бағана қуаныш мырза сыйлығын берді бүгін ыыы жаңағ комментарий жазғандарға бір не істейміз ба сіз береңіз ба әке сыйлық з біз бәрі беріп шықтық сіз ғана қалдыңыз бермеген с басынан бастап біраз беріп қойдық қой, қой деп nee, не берсек болады мен кеп алып келдім мынау кісі кітабымды деді мынау кісі кітабын берді сіз өзіңіз кітаптан бір көп қой қай кітап берейік құдай ау өзіңізге ұнайтын бүкіл кісілердің бәрі бес кітап өзі жоқ не ғой подарок общем құпия подарк бедейік менен болады мүмкін кітап беремін ба может береміз бе тепкі ба мүмкін өзіме кітаптарды беремін ба проблема жоқ сондықтан ең бастысы сіздердің жаңағыдай осыған бір белсенді түйген ойларыңызды жазсаңыздар бес адамға иә бес адамға соған арнайы сыйлықтарын беретін боламыз қой қодықтан давайте комментарийға ойларыңызды жазыңыздар бүгінгі қатысқандарыңызға рахмет ал мырзалар д әдемі болды ұнады маған ахиям сау болыңыздар